Сәлем достар. Бүгін біз шанамен ойнаймыз. Ғалым досым. Шананың бензині бітіп қалды ма? Қай жаққа апаратсың енді сен? Дұрыстап қаттылап айт. Бензинге. Бензинге? Достарға сәлем де жібер. Сәлем. Достар. Лайк басыңдар деп айтсайшы, Ғалым. Лайк басыңдар. Қанша тегенді? Қанша жазсыңдар. Комментарий жазсын ба? Кет, Ғалым досым, тарт шананы. Ау досым. Бензин құйып алдың ба досым? Мен ба не сенің бензинің? Мико, түйісіп қалайын да қалдың ғой. Досым, мен түйіп атсың ғой. Ғалымтай. Привет, тёть. Енді қардың астынан шық.